Алматылық Қайрат өз жанкүйерлерімен кездесті. Кездесу клубтың спорт барында өтті. Жүздесу барысында футболшылар жанкүйерлерді толғандырып жүрген сұрақтарға жауап берді. Соңында қайраттықтар маусым бойы команданы қолдаған жандарға алғыс білдірді. Алматы мен Қайратты екеуін ажыратуға болмайды. Өйткені бұл бренд, Қазақстанның футболдағы бренді. Қайрат десе бәрі түсінеді, Қазақстан Алматы деп. Футболшыларды қолдап, сол мақсатта жеңген жеңістерімен құттықтап, рахмет айту, олар бізге алғысымызды білдіруіміз керек футболшыларға. Айта кетейік, футболдан Қазақстан премьер-лигасында Алматылық Қайраттың ойындарын биылғы маусымда орталық стадионнан 140 мың жанкүйер тамашалаған. Сонымен қатар Еуропа лигасының плей-офф кезеңінде Қайрат пен Бордо арасындағы өткен ойынды бір мезетте 23 мың футбол сүйер қауым көрген.